14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Қарағанды облыстық орталық мешіті қала орталығында орналасқан. Алыстан көз тартатын зәулім ғимарат 2000 жылдың 23 желтоқсанында салтанатты түрде ашылды. Облыстық орталық мешіті Қарағанды қаласында Шахтер және университет көшелерінің қиылысында орын тепті. Орталық мешіттің орны қаладағы этносаябақтың қақ ортасынан таңдалды. Мешіттің төңірегінде тұрғын аудандар, әртүрлі сауда орындары және қалалық емхана орналасқан. Біздің облыста міне 138 мешіт бар. Оның 12-сі қалалық мешіт, 8-і аудандық мешіт. Оның 3-і, 4-і кенттік мешітті, қалғандарының бірі ауылдық мешіттер. Міне Аллаға шүкір, осы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының осына үлкен қарқынды жаңағы өзінің бағыт бағдарламасына сәйкес ол біздің де мешіттердің қадам алысы, аяқ алысы, алхамдулилла дейміз, сонда күннен күнге сайын өзі дамып келе жатыр, өзінің жаңағы көрсеткіштері бар. Қазіргі бүгінгі таңда 170-ке жуық қызметкеріміз бар, діни қызметкеріміз. Міне оның барлығы қазір Қарағанды өңіріне қарасты, яғни осы бізге өкіл имамымызға, яғни біздің мешітке бағынып отырады. Ол кісілердің жұмыс жоспары бар, әрбір саладағы өзінің істері бар. Күнделікті тапсырманы беріп, жұмыс жасап жатқан жайымыз бар. Ал енді бұл жерде біз әрине ең бірінші өзіміздің бас мүфти Серікбай Қажы Ораз хазіретіміздің тікелей тапсырмаларыменен жұмыс жасаймыз. Одан қоса міне өзіміздің осы жергілікті атқарушы биліктермен тығыз байланыста жұмыс жасаймыз. Өкіл имам. Қарағанды облысының өкіл имамы және облыстық орталық Әнет Баба мешітінің бас имамы Өмірза Қажы Қазкенұлы. Алғашқы діни білімін Жезқазған өңірінде алған. Тәуелсіздіктің алғашқы жылдары Жамбыл облысындағы Мерке медресесінде оқыған. Нұр Мүбарак Египет Ислам мәдениеті университетінің магистранты. Ширек ғасыр бойы дін қызметінде жүрген маман осы күнге дейін бірнеше мешітте имамдық қызметін атқарып келді. 2013 жылдан бері Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының Қарағанды өңіріндегі өкілі қызметін абыроймен атқарып келеді. Имамдардың біліктілігіне біз өте үлкен жаңағы мән береміз. Қалайша, біріншіден біз семинарларды өте жүйелі түрде семинарлар өткіземіз. Осы семинарларға біз әлбетте біз жаңағы мемлекетіміздегі үлкен теолог ғалымдарды, наиб муфтиларды, жаңағы діни басқармадағы өзіміздің үлкен ғалым мамандарды шақырып, осы имамдардың білім жетілдіруді сондай бір жүйелі түрде жолға салып қойғанбыз. Екіншіден біздің қазір аудан имамдары, қала имамдары, қаланың ішіндегі бүкіл имамдар, наиб имамдар, ұстаздар, олардың 70% Нұр Мүбарак университетін тәмамдаған. Сол Нұр Мүбарак университетінің дипломыменен қазір жұмыс атқарып жатыр. Қарағанды облысы бойынша негізінде біз өте ауқымды облыстың бірі болып есептеледі. Соған байланысты біздің жұмысымыз да ауқымды. Неге десеңіздер, қазір соңғы таңда Жезқазған облысы болған Жезқазған өңірі бізге қарасты болып қалды. Сол себептен біздің жұмысымыз жаңағындай тек қана ішкі жұмыс емес, сыртқы жұмыстарымыз да өте ауқымды болып есептеледі. Біздерге қарасты қала аудандардан келіп кетіп жатқан барша мәліметтер, ақпараттардың барлығын қадағалап, соның ретімен баратын жеріне жіберіп, діни басқармаға кететін құжаттарды діни басқармаға уақытылы жіберіп, және де сол Қазақстан мұсылмандар діни басқармасынан келетін барша құжаттардың, бұйрықтардың барлығын уақытылы қабылдап, қала аудандарға жіберіп отыру менің үлкен міндетім. Мешіт тарихы. Қарағанды облыстық орталық мешітіне Әнет Баба есімі берілді. Ол әйгілі жеті жарғыны құрастыруға қатысқан жеті бидің бірі болған. Төле, Қазыбек, Әйтеке билерге және Бұқар жырауға батасын берген деген дерек бар. Облыстық мешіттің құрылысы аяқталған тұста дүйім жұрттың келісімімен зәулім мешіт ресми түрде Әнет Баба атымен аталды. Мешітімізде Құдайға шүкір жастар өте көп.
Бұл дегеніміз, білесіз, ертең біздің болашағымыздың бұлыңғыр емес, ертең болашағымыз біздің Алла қаласа үлкен бір жемістерін беретін. Өйткені бұл жастарымыз аузында Алласы болса, аузында арақ емес, аузында Алласы болса, Алла қаласа, бұл жастарымыз ертең біздің елімізді, жерімізді, мына дінімізді қорғайды деген үлкен үміт бар. Мен өзім жеке жастармен жұмыс істегендіктен қазіргі жастардың көп деңгейі осы еліміздің, дініміздің, ертең халқымыздың болашағы жайында әрбірінің азғандай болсын көкейінде бір ықыласы бар, ниеті бар. Осы еліме, халқыма жұмыс жасасам, дініме бір пайдамды тигізсем деген, иншалла әрбірінің бір кішігірім ниеті бар, ықыласы болып жатады. Қазір біздің Қарағанды төңірегінде бізде мынау жас буын, яғни мешітке келіп оқушылардың саны көбейіп жатыр. Мынау күнделікті 5 уақыттан жұма намазынан бөлек, яғни арнайы сабақ аламын, арнайы білім үйренемін деген жастардың қатарда көбейіп жатыр. Мешіт сәулеті. Әнет баба мешіті 4 мұнаралы зәулім құрылыс түріне жатады. Құлшылық үйінің биіктігі 12 метр шамасында. Кіре берісінде әкімшілік бөлмелері орналасқан. Негізгі намазхана залы да еңселі, ал қабырғалары түрлі түсті керамикалық гранитпен қапталған. Күн сәулесіне шағылысқан күмбездері алыстан көз тартады. Мешітіміздегі жамағаттардың көбісі қазір жастар. Біздің айтайын деген, біздің қатарымыз енді бір 10% қана болса болды, өңгесінің бәрі жастар, сол жастардың келешегі келіп жатқанға соларға біз өте қуанамыз. Жастардың келгені, жастар тәрбиелі болса, жастар білімді болса, онда біздің мына келешегіміз, бұрынғы ата-бабаларымыздың арнап кеткен армандары жетіп өре. Құдайға шүкір сол кісілердің дұғалары шығар, міне осындай зәулім мешіт ашылып, қазір Құдайға шүкір бұрынғыдай емес, қазір имамдарымыз да оқыған білікті теолог ғалымдарымыз да осы жерде өзінде бар. Содан келіп білім алса, сырттан көшеден алмай осы жерден алып отырса, біз ойлаймыз, біздің келешегіміз, ұрпақтарымыздың иманды болып өсіп, ертең күні осы халқына деген, еліне деген қызметін істеп, әрқашанда дұрыс жолда жүруге болады деп ойлаймын енді мен. 3,5 гектар жерді алып жатқан мешіт ауласының жан-жағына жарық шамдар орнатылып безендірілген. Саябақтың ортасынан бой көтерген мешіттің айналасы көгалдандырылған. Саябақта әртүрлі ағаштар отырғызылып, гүлдері өсірілген. Тынығып отыратын 20 орындық бар. Ауласы әртүрлі діни шаралар мен рәсімдерді өткізуге, жаназа намаздарын оқуға ыңғайлы. Жалпы, біздің Қарағанды облысында жамағаттың ынтымағы ауыз толтырып айтарлықтай жамағатта ынтымақ бар. Жамағаттың бірлігі бар. Ол әлбетте имамдарды құрметтеу нәтижесінен туындайды. Имамдарға үлкен құрмет бар жамағаттың тарапынан. Және жалпы оның ішінде жастар ісі Қазақстан мұсылман діни басқармасының жаңағы Хазірет мүфтидің басшылығыменен жастар бөлімін дамыту мәселесінде үлкен жұмыстар атқарылып жатыр. Сол мынау біздің облыстағы діни басқармамыздың жастар бөлімінің жұмысы сол жастардың біріктіріп, соларға түрлі-түрлі жаңағы мәдени шаралар, спорттық шаралар өткізу арқылы, олармен жаңағы көптеген ғылыми жаңағы кездесулер арқылы сол жастардың басын біріктіру мәселесінде біздің өзіміздің арамызда үлкен жетістік бар. Және де бұны осы бағытта Хазірет Муфти Хазіреттің өзінің ерекше бізге берген бағасы бар. Қазіргі кезде әлеуметтік желілер дамып тұрған, дәурен жүріп тұрған заманда халыққа рухани жаңағындай таза тексерілген дүниені тарату ол өте маңызды. Яғни діни сайттардың рөлі қазіргі кезде өте маңызды болып есептелінеді. Біздің сайтта әртүрлі мақалалар, жаңалықтар, уағыз видеолар көптеп шығып тұрады. Яғни діни адам егер де білімін көтергісі келсе, біздің сайтта өзіне көптеген мағлұматтар ала алады. Мысалға діни сайттар бар, әртүрлі мешіттерден осы Қазақстан бойынша, яғни ол ең бірінші мүфтият кезет, сонымен қатар тағы да көптеген сайттар бар. Біз солармен жандай қатар жұмыс істейміз. Мешіттегі құлшылықтар.
Алла үйлері кеңдігімен немесе ойы өрнегімен емес, намазға келуші жамағатымен көрікті. Қарағанды облыстық Әнет Баба мешітінің де жамағаты баршылық. Әр күнгі 5 уақыт намаздың өзіне мұнда бірнеше сап жиналады. Ал жұма және айт намаздары кезінде мыңдаған адам мешіттің ішіне сыймай, ауласына дейін шығып кетеді. Бүкіл 28 әріпті үйреніп, Құранға түстім. Аллаға шексіз ризамын. Бізге дәріс берген менің ең алғашқы ұстазым Арай. Арай ұстаз, айна алайын, керемет қыз, білімді, ешқандай, ешқашан қатты сөйлемейді, апа-апа деп барлығын түсіндіріп тұрады. Біз деген жасы келген адам болғаны кейін қайта-қайта сұраймыз, керекті затты, керекті сауалдарымызды сұраймыз. Біз негізі қазір 18 апа дәріс алып жатырмыз. Апамыздың ең алды 84 жаста, одан кейін 82 жаста. Қажылыққа 3 рет 4 реттен барып келген кісілер, әлхамдулилла, Алланың қолдауымен балаларым көмектесіп, қуандық, сағындық деген ұлдарым бар. Аллаға шексіз ризамын. Алланың шақыруымен биылғы жыл менде умраны өтіп келдім. Аллаға сансыз ризамын. Шүкір, шүкір аға. Осы жерде қаталғаным, Алланы танып, сансыз шүкір. Алланың үйіне келгенде мен өте демаламын, өте тынығамын. Мынау азан шақыру деген, имамдарға шексіз ризамын. Керемет, өте жоғары деңгейде. Қазір міне кішкентай балаларымыз, біздің немерелеріміз дәріс алып жатыр. Ешқандай не жоқ. Ешқандай кедергі жоқ, оқиым деген балаға. Қазіргі тура осы таңда мешіттің жетіспеушілік көрініп жатыр. Өйткені осы өзіміздің мешітімізге де халықтың сыймай жатқаны әр жұмада көріп жатамыз, мешітімізге сыймай жатады. Міне оны көрген жамағатымыз қазір осы облысымыздың басшылығына, халқымыз жеке өздерінің пікірлерін білдіріп, яғни Қарағанды қаласына мешіт керек деп сондай өтініштерін жасап жатыр. Алла қаласа, бұл өтінішімізде аяқ асты қалмайды деп үлкен сенімдеміз. Алла қаласа, үлкен мешіт салып береміз деген азаматтарымыз да шығып жатыр. Оқу ағарту. Қарағанды облыстық Әнет Баба мешіті діни басқарма тарапынан белгіленген дін дәрістерін бүкіл облыс аймағындағы өзге мешіттерге жеткізіп отырады. Ал бас мешітке келер болсақ, мұнда иман сабақтары үзілмейді. Діни сауат ашу курсында ислам негіздері, Құран әліппесі, мұсылмандық әдеп сабақтары бойынша шәкірттер білім алады. Қала халқы мешіттегі ұстаздарға келіп, аптасына 6 күн бойы білімдерін жетілдіреді. Дін сабақтары түгелімен арнайы сараптаудан өткен оқулықтар бойынша имам Ағзам Әбу Ханифа мазхабы негізінде жүргізіледі. 4000-ға жуық адам сият ішіне, мына екінші қабатында әйел адамдар намаз оқиды. Міне және өздеріңіз жұма намазына келген адамдардың куәсі болдыңыздар. Тіпті қазір осы мешіттің өзіне де сыймайды, сыртқа дейін шығып кетеді жамағатымыз. Ал енді мешітіміздің ішкі жұмысына келетін болса, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының өзінің бекіткен тәртібі бойынша бұл мешіттің жаңағы бас имам және де осы Қарағанды облысының өкіл имамы болып саналады. Одан кейін ол кісінің жаңағы 6 найиб имамы бар. Ол кісілердің әрқайсысының өзінің атқарған міндеттері бар, атқаратын міндеттері бар. Өз басым енді оқу ағартуға қараймын. Оқу ағартуға қарағандықтан осы Қарағанды облысы бойынша оқу жүйесінің жалпы бағыт-бағдары қалай жүру тікелей өзім жауаптымын. Аллаға шүкір, мен осы мешітіміздің ішінде екінші қабатында да, мына бір бөлігінде де ер адамдар, әйел адамдар оқытылады. Оған арнайы жаңағы Нұр Мүбарак университетін бітіріп келген ұстаздар бар. Қазір міне практикадан өтіп жатқан ұстаздар бар. Сосын өзіміздің мүфтидің жаңағы тікелей берген тапсырмасы әрбір имамда 5 шәкірт болу керек деген, міне сол бастама, әрбір имамдар өзінің шәкірттері бар, жеке-жеке оқытатын. Бас аяғын қосқан кезде 200-300-ге жуық осы жерде тәлім тәрбиелеп жатқан шәкірттеріміз бар. Бір ауылдық жердің өзінде, яғни 5 параға дейін жаттаған балаларымызды көріп жатырмыз. Ал енді қаланың деңгейінде одан да жоғары жаттаған бауырларымыз, Құран жаттаған, яғни ілім үйреніп жатқан балалар бар. Өздеріңізді куә болдыңыздар бірінші күні Әл-Машани мешітінде шәкірттеріміздің оқып жатқаны. Бұл сіздер мен біздердің, яғни былайша айтқан кезде Алла қаласа, мынау дінге деген, яғни осы Қарағанды халқының дінге деген көңіл бөлуі қазіргі таңда өте бір жоғарғы деңгейде деп айта аламыз. Қазіргі таңда Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының Қарағанды өкілдігіне Жезқазған өңірі де қарайды. Бәрін қосқанда қазіргі кезде Қарағанды өкілдігінде жұмыс істеп тұрған 100-ден аса мешіт бар. Облыстағы діни ахуалды қадағалап отыру оңай шаруа емес. 9 ауданда тұратын 1,5 миллион халыққа иман насихатын жүргізіп отырған мешіт имамдары мен дін мамандарына деген алғысымыз шексіз.
орталық Қазақстанға келе қалсаңыз, Қарағандының сәулетіне сән қосып тұрған орталық мешітке соқпай кетпеңіз.